Кружоксыз қолдан гүл жасау. Осындай белканың көмегімен белка және осындай жіп алып аламыз, тоқыма жіп. Дәл көріп тұрғандарыңыздай біріне кіргізіп, осылай екіншісінен астынан алып, үшіншісінен төбесінен осылай кіргізіп, енді осылай қайталай береміз. Ирелек қылып, кезек-мезек өткіземіз. Бұл гүлді кез келген затқа пайдалана берсеңіз болады. Аяқ киімдерге және де детский киімдерге, орамалдарға жабыстырып сәндеп қойсаңыздар әдемі болады. Аяқ киім тоқысаңыздар, аяқ киімге, нәскиге жалғауға болады. Осылай кружоксыз белканың көмегімен тез істеп алуға болады. Осылай жуалдызға өткіземіз жіпті. Осы біріншіден өткізгеннен кейін екеуін байлап аламыз. 2 рет байлаймыз. Қырқып тастаймыз қалғанын. Екіншісінен осылай екінші тісінен тағы кері қарай өткіземіз. Үшіншісінен төмен қарай өткіземіз. Төртіншісінен жоғары қарай өткізіп, барлығынан өткізіп шығасыздар осылай. Біреу қалып кетсе дұрыс болмай қалады. Енді осы жерін тағы да өткізіп, осылай қысып түйіп аламыз. Осындайдан 6 істейміз кішкентай болса, егер үлкен болса 5 істейсіздер. 6 істедім. Асты жағынан дәл осылай өткізіп, тігіп, ортасына моншақты өткізіп, жақсылап тігіп аласыздар. Болды, дайын, гүлдеріміз әдемі болып шығады. Каналға тіркеліп қойыңыздар, келесіде түрлі заттар тоқылады.